Қанен, виртуалды ойынға сынып көреміз. Негізі бұл экстремалды спорт. О-о-о, абайлаймыз. Да-да-да, можна. Мына адамдар не істеп жүр деп таң қалудың керек жоқ. Виртуалды ойындар немесе виртуалды шындық электронды көз әйнек киіп алғаннан кейін пайда болатын ойындық немесе техникалық жасанды әлемге жатады. Бұл жағдайда сана компьютер құрастырған виртуалды әлемге еніп, сезіне және әрекет ете алады. Көзілдірікке ойын кезінде қол тигізудің қажеті жоқ. Себебі көзілдірікке орналасқан 4 камера сіздің аренадағы қимыл қозғалысыңызды есептейді. Сондықтан камераға байқаусызда тиіп, карталарды алмастырып жіберсеңіз, жаныңыздағы заттарға соқтығысып қалуыңыздың қауіпі бар. Вот эту кнопку стреляем. Ага. Хани кеттік. Хорошо видно? Бұл ойындарды түрлі компьютерлік ойындардың офлайн нұсқасы деуге болады. VR технологиялар, яғни виртуалды ойындардың денсаулыққа көру қабілетін ешқандай зияны жоқ. Әрине, жүйке жүйесімен ауыратын, аяғы ауыр әйелдерге және ішімдік қолданған адамдарға ойнауға қатаң тыйым салынады. Топтық ойын емес, соло ойынды байқап көрейік. Виртуалды ойынның ерекшелігі денеге ешқандай зиян келтірмей-ақ адреналин алуға болады. Сондықтан да экстремалды ойын түрі ретінде әлемге танылған. Бағдарламашылар арнайы орталықпен бірлесе отырып құрастырып шыққан. Ғажап. Қымбатты көрермен, мына планшетте қазір біз ойыншылардың қайсысы қай бөлмеде жүргенін, қайсысы қандай жағдайда екенін бақылап отыра аламыз. Сонымен қатар мында ойыншылардың жеңіске қуанғанын немесе мерт болған түрлеріне қарап бірден аңғаруға болады. Маған бұл жерде жүруге болмайды.